Қалалық перинаталдық орталықта босанған және ана атанған әйелдер де балаларының жарқын болашағы үшін дауыс берді. Тарихи маңызды күнде аналар бауыр еті баласы дүниеге келе қалса, атын сайлау, сайлау гүл деп қойып шаттанады. Наурыздың 19 күні өңірде қанша бала дүниеге келді, келесі сюжетті толырақ. Қалалық перзентхана нөмірі 41-ші сайлау учаскесіне тиесілі болды, бірақ мұнда сайлау жабық дауыс беру форматында өтті. Орталық қызметкерлері қарбаласқа толы қызметте жүрсе де, саяси науқаннан тыс қалмады. Избирательный участок находился в многопольном. Сайлау біздің перзентханада жабық түрде өтті, сондықтан бюллетен салатын арнайы жәшік осында жеткізілді. Кеше 90 сайлаушы болды дегенмен біз 80-ін тізімге енгіздік. Бірақ пациенттер көбейіп, жаңадан келген әйелдер де өз таңдауын жасауға мүмкіндік алды. Сайлау сәтті өтті, барлық әйелдер белсенді қатысты. Еліміз үшін тарихи күнде қалалық перинаталдық орталықта 19 сәби дүниеге келді. 6 ұл және 13 қыз. Ең үлкен салмағы бар бала 4 келі 740 грамм болса, ең кішкентайы 3 келі 200 грамм. Қазіргі таңда аналар мен сәбилерінің көңіл-күйі қанағаттанарлық дейді мамандар. Маңызды күнде 4-ші сәбиін дүниеге әкелгендердің бірі Айнұр Кесікова. Кеше еліміздегі ауқымды сайлау күнінде босанған болатынмын. Осындай сайлау күндері бөпелі болған жандарды құттықтаймын. Елдің болашағын ойлайтын азаматтар мен азаматшалар көбейе берсін деймін. Бөпенің атын пока ойластырып жатырмыз, кім деп қоятынды. Мүмкін сайлау бек деп қоямыз. Үйдегілерге айтып қойдық. Негізі осы бөпемді нағашылар қояды. Енді өздерінің қолында олардың. Ал облыстық перинаталдық орталықта сайлау күні 45 нәресте дүниеге келді. Оның 25-і ұл, 20-сы қыз. Мұнда да жас аналар өткен сайлауға белсене қатысып, балаларының болашағы үшін өз дауыстарын берді. Гүлайна Мерген, Саламат Қайыпов, Дидар.